Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире новый выпуск программы «Настоящая работа». На дворе первый месяц сентября, а значит, начало учебного года в самом разгаре. И сегодня мы приехали в 23-ю школу, чтобы познакомить вас с профессией учителя. Я бүгінгі біз ерекше. Устаздық еткен жалықпас үйретуден балаға демекші, устаздар жайлы осы нағыз кәсіп бағдарламасын айтатын боламыз. Біздің оқушылар сабақтарына дайындалуда, ал біз жұмысқа кірістік. Бастаймыз. История образования восходит к первобытному времени. Тогда обучение детей осуществлялось в рамках семьи. Первые школы с учителями появились в Древнем Египте. Теоретические основы педагогики, которые используются и сегодня, были озвучены в 17 веке чешским педагогом Яном Амосом Каменском. Он полагал, что детей нужно учить с 6 лет, а обучение нужно проводить в классах. Постепенно образование развивалось, домашнее воспитание сменилось привычными для нас школами. В 20 веке школы приобрели знакомый нам вид. На протяжении всей истории неизменными оставались лишь учителя, которые обучали и наставляли учеников. Учитель начальных классов играет особую роль для жизни каждого ученика, ведь именно он знакомит со школой, обучает и даже воспитывает. Поэтому имя первого учителя дети запоминают на всю жизнь. Ну а прямо сейчас я познакомлю вас с учителем начальных классов Мартыновой Людмилой Владимировной, которая расскажет нам обо всех тонкостях своей профессии. Пойдемте знакомиться. И прописывать элементы цифры 5. Здравствуйте, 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 ребята. Здравствуйте. Так, ребята, встали. Поприветствуем взрослого. Так. Здравствуйте. Вот так. Как их много. Здорово. Как ваши дела, как настроение? Мы немножко вам помешаем. Хорошо. Спросим все самое интересное о вашей профессии. Хорошо, давайте. Мы с удовольствием ответим на ваши вопросы. Расскажите, как начался рабочий день, как вы настраиваетесь на него? Можно я сейчас, ребят, подсажу сначала? Конечно. Так, ребята, садитесь. Садитесь, продолжайте прописывать элементы цифры 5. Все. Как начался день? Ну, как всегда, с позитива, с настроя на работу, с обдумыванием планов на день, со встречи с детьми. Так проходит каждый день. А сколько лет вы уже работаете преподавателем? 28 лет. Ого, у вас огромный, да, стаж работы? Достаточный. А вот почему вы выбрали именно эту профессию? Довольно-таки непростую. Знаете, я из династии учителей, поэтому я с этой профессией знакома с самого детства. Вот у меня бабушки были обе учительницы, правда, я в школе их не застала, вот, но зато очень тесно работала с моим наставником и учителем, моей тетей. Она тоже учитель начальных классов в прошлом, ну вот, и поэтому буквально с детских лет она водила в школу, на различные мероприятия, где я принимала непосредственное участие. Вот. Потом в старших классах я взяла на себя такое хобби, что ли. У меня младший брат учился в начальной школе, и я к ним в класс зашла однажды и осталась в качестве вожатой. Сама выбрала. Вот 10-11 класс я ходила к ним буквально каждый день и помогала классным руководителям. Меня это очень увлекло. И уже все, да, в дальнейшем пошли? В дальнейшем уже не было никаких, как бы, растерянности какой-то, обдумывание, куда пойти, педагогический вуз, начальные, да? Классы. Да, без спора. А не было мысли, что все равно хотели, может быть, поменять свою работу? Нет, не было. Нет, ни разу не разочаровалась. Бывало трудно, бывало. И даже и сейчас бывает, устаешь вечерами, не досыпаешь, скажем так, потому что засиживаешься за компьютером, думаешь, что бы интересное, какую бы интересную карточку, какой бы интересный материал детям преподнести. Не замечаешь, как время убегает. Но когда ты видишь счастливые лица детей и знания, которые они тебе в ответ дают, тогда вся усталость проходит. То есть профессию вы выбрали по душе, по душе. Не планируете уже менять, конечно же? Нет, некоторые в течение жизни меняют несколько профессий. Я вот как начала со школьной скамьи, так и не планирую менять.
до пенсии. Учитель должен быть тактичным, добрым, терпеливым и справедливым, а еще давать каждому ученику шанс раскрыть свои возможности и проявлять инициативу. Эту профессию следует выбирать тем, кто хорошо ладит с детьми и готов посвятить свою жизнь их воспитанию. Недаром говорят, что учитель начальных классов – это не профессия, а образ жизни. Как тебя зовут? Кирилл. Тебе нравится в школе? Да. Ага. Какой твой самый любимый предмет? Математика. Мир на мир. Нравится в школе? Да. Что тебе здесь нравится? Математика тоже. Ух ты, у вас все математики, тут, наверное, будущее. Ага. А за что именно нравится математика? Любишь читать? Люблю читать и писать много. Как тебя зовут? Амина. Амина. Что ты сейчас делаешь? Пишу. Пишешь. Нравится в школе? Как да. Первый класс начался? Не сложно? Справляешься? А да. Какой любимый предмет? Уже выбрала? Музыка. Музыка. Математика. Не устаешь? А сколько уроков в день у вас? Пять. И четыре. Иногда пять, иногда четыре, да? Здорово. А выбрала уже, кем хочешь стать? Еще нет. Сейчас подумаю. Может быть, певицей? Нет. Гимнасткой. Гимнасткой. Классно. Скажите, вот в чем сложности вашей работы? Как вы сказали, вы ее очень любите, да, эту работу. Выбрали буквально еще со школьной скамьи. Но вот в чем сложности? В чем сложности? Времени всегда не хватает, чтобы все успеть, чтобы все приготовить. Ну, еще же надо время семье уделить. Своим детям, да? Своим детям. Ну, уже у меня взрослые дети. А так, на протяжении жизни они все время нам помогают, наши школьные дети. Видимо, наверное, поэтому они сами не очень выбирают профессию учителя. Но, тем не менее, я как бы племянница своей тети выбрала эту профессию. И внучка своих бабушек выбрала. Но дети мои нет, не захотели. Потому что им часто приходилось меня ждать после уроков, пока мама все дела сделает, тетрадки все проверит. А иногда и дома помогать мне вбивать в электронную базу кундилик данные. Ну это... да, сейчас вот эти новшества, да, конечно. Да, электронная база поначалу нам тоже не так просто давалась. Но сейчас уже справляемся. А так вот дочь у меня приезжала летом и тоже мне очень хорошо помогла. Вот сейчас как раз первоклашками помогла вбить все данные моих детей и родителей, за что ей большое спасибо. И вообще моим детям большое спасибо за то, что они все время меня поддерживают. Ну и, конечно же, муж. Это, конечно, да, здорово, замечательно. Всегда ли находится найти с детьми общий язык? Дети, конечно, бывают разные. Разные. Характеры у всех разные. Вот как вы ориентируетесь, да, в их характерах, чтобы никого не обидеть, не задеть, не нарушить даже психику? Ну, я стараюсь всегда быть для них не просто учителем, а быть для них, прежде всего, наверное, еще мамой. И с материнской точки зрения рассматривать каждого ребенка. Для каждой матери каждый ребенок самый лучший. Ну вот и я стараюсь в каждом ребенке увидеть его изюминку, его индивидуальность и найти к нему подход. Да. А вот за столько лет работы дети как-то все равно меняются со временем? Говорят же, раньше были другие дети, сейчас другие, например. Может быть, да, характер. Сейчас дети меняются, да. Они более раскрепощенные, скажем так. Активные, да? Более активные, да. Раньше они как-то немножко зажаты были. Но, с другой стороны, и с дисциплины было полегче. Сейчас на это приходится обращать чаще внимание.
А расскажите о своем графике работы. Вот какой сегодня график работы учителя начальных классов? Ну, уроки с утра, если то утром встаешь, готовишь завтрак, собираешься в школу, встречаешь детей, сначала готовишь доску. Вот, к занятию, заходишь в базу кунделик, потому что у нас там все наши поурочные планы, и встречаешь детей с улыбкой. Далее вместе с детьми проживаешь эти 4-5 уроков, обязательно ведешь их в столовую, это для нас обязательная процедура, обязательно записываешь домашнее задание для себя и для родителей. После уроков проводишь ликбез для родителей, потому что надо все это рассказать родителям. Ну и детей отправляешь домой. Да, после этого начинается вторая часть моего трудового дня, где нужно проверить тетради, подготовить поурочные планы, вбить оценки в журнал, в кунделик. Ну и так до вечера. К концу дня уже, наверное, нет сил даже разговаривать, да? Да, иногда бывает. А вы помните свой первый рабочий день? Волновались ли вы? Как он прошел? Вы знаете, волнение, оно и сейчас не проходит. Я с вами разговариваю, волнуюсь. Детей встречаешь, урок проводишь, тоже волнуешься, как он пройдет. Потому что волнение есть всегда. Конечно, первый день это был самый волнительный. Ну и, наверное, самый, который запомнился. Я прекрасно помню даже, в чем я была одета. Вот, встречала детей, радостные лица малышей, приветливые улыбки родителей. Тогда я была сразу после института. Я понимаю сейчас уже для родителей, насколько они, наверное, переживали, молодой специалист и так далее. И доверие какое-то, да, было? Да, скорее всего, было. Но они это мне не показывали. И, в общем-то, я особых затруднений, особенно с первым моим выпуском, вот, не ощутила. Ну, у меня была рядом моя тетя, которая мне все время в этом помогала и наставляла. Да. Рядом работала. Я начинала работать в 8-й гимназии, вот, и она была моим непосредственным и начальником, и руководителем. А именно вот в 23-й школе вы уже сколько работаете? Вот здесь я уже работаю 12 лет. Я, кстати, ее и заканчивала. Я выпускница этой школы. Да. После института я пошла в 8-ю гимназию, меня туда позвали, а потом вот через 16 лет вернулась в родную школу. Ну а сейчас хочу вас попросить, чтобы я тоже попробовала себя сегодня в роли преподавателя начальных классов, и мы поработали с ребятами. Можно? Давайте. Здорово. Давайте. Спасибо. Попробуем. Так, тут, конечно, главное не растеряться, потому что деток много, все они на тебя смотрят, ждут, да, какую-то информацию, отдачу. Итак, я вот вижу, здесь у нас лежит журнал с именами, фамилиями. Здравствуйте, дети. Здравствуйте. Так, как надо? Так, дети, здороваемся, встаем, киваем. Здравствуйте. Итак. Садитесь. Так волнительно. Вы готовы к уроку? Да. Итак, ребята, сейчас мы с вами будем решать примеры. К доске у нас пойдет, так, кому повезет, Демидов Кирилл. Вот тебе вот такая указка. Реши, пожалуйста, примеры на плюс. Итак, 4 плюс 1 равно 5. 5. 5. Так. 2 плюс 3 добавляем 3 равно 4. 4. 5. 5. Правильно, 5. 3 плюс 2 равно 5. 5. Один, плюс, четыре равно пять. Пять. И тебе ставим пять. Молодец. Кирюш, это тебе медалька. Вот можно мне. Сабрина. Так, далее у нас к доске идет Сабрина. Ты будешь решать у нас примеры на минус. Пойдем. Держи тебе указка. Пять минус один равно четыре. Пять. Не торопись. Два равно. Трем. Ага. 5 минус 3 равно 2. 5 минус 4 равно 1. Одному. Молодец. Садись. Да, класс. Давай мне. Стой. Ты забыла медальку. За отличную. Молодец. А сейчас мы с вами будем просто считать от 1 до 10, все вместе хором, хорошо? Итак, давайте начнем.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Молодцы! А теперь давайте назад. Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один. Молодцы! Расскажите, а какими качествами должен обладать человек, чтобы работать в этой сфере и добиться даже успеха? Ну, прежде всего, нужно душой болеть за свою работу. То есть не от звонка до звонка работать, а вкладывать туда все свои силы, всю свою энергию. Только тогда ты сможешь стать настоящим педагогом. Конечно, знать методику преподавания, психологию нужно знать, уметь общаться не только с детьми, но и со взрослыми, потому что родители – это вторая часть нашего учебно-воспитательного процесса, тоже немаловажно. Ну и уметь находить контакт и с детьми, и со взрослыми. Здорово. Людмила Владимировна, огромное вам спасибо за то, что вы уделили нам время, познакомили со своей профессией. Было очень интересно познакомиться даже с ребятами. Очень активные все, умные, математику любят. И что бы вы хотели пожелать тем людям, которые тоже хотят связать свою жизнь с работой вот именно в этом направлении и стать преподавателем начальных классов? Ну, мне хотелось бы пожелать молодым специалистам, чтобы они, конечно, постигли все тонкости педагогического мастерства, но не только это. Я хотела бы им пожелать, чтобы они были и немножко артистами, немножко сказочниками, фантазерами, ну и, конечно же, мастером на все руки. Вот это мое пожелание. Ну и, конечно же, любить свою профессию всей душой. Біз сабақтың үстінде отырмыз. Дәл қазір Адиса Абашқызы біздің кейіпкеріміз, қазақ сыныптарына орыс тілінің мұғалімі. Жалпы мұғалім болудың қыр-сыры. Сонымен қазір өздеріңізді таныстыратын боламыз. Сұхбатымыз басталады. 19 сентября. Классная работа записываем. Адиса Абашқызы, қазір Шахановтың туындысымен сөйлестіңіздер. Жастардың осындай бір үлкен ересек адамдардай қып сөйлегендер бір ерекше екен. Осы жастарға мұғалім болу үшін қандай қабілет болу керек мұғалімде? Ең бас балаларға мұғалім болу деген. Мұғалім деген атақталу үшін қандай қасиет болу керек? Ең бірінші менің ойымша мұғалім болу үшін ең бірінші мұғалімде білімге деген өз бойында білімге деген құштарлық болу керек. Ізденімпаздық қасиеттері болу керек. Онан кейін барып әрине өз мамандығына, балаларға деген махаббат болу керек. Сонда ғана әрбір адам мұғалім болып қалыптаса алады. Деп өзім ойлаймын екен. 34 жыл бойғы еңбек өтілімде осындай ойға келіп отырмын. Қазір мына оқушыларды қарап отырмыз, арғайсы өз пікірлерін айтып, сұхбатпен қарапайым кезінде енді біздің оқыған кезімізде ме тапсырма береді орындаңдар деген секілдіміз. Қазір сіздер сұхбат жүргізіп жатсыздар. Мысалы Шахановтың туындысы бойынша балаларды осы деңгейге жеткізу
Олардың ойын емін еркін айту қиын ба? Жеткіз осы. Енді бұлай ойлаймын. Менің пәнім орыс тілі пәні. Қазақ сыныптарындағы орыс тілі пәні. Ол бір. Ол балалар қазақтың балаларына орыс тілі аурлау келеді. Өз тілінде болса, бұлар ойын одан да еркін жеткізе алатын еді. Бірақ орыс тілінде. Оған әрине үлкен еңбек керек. Ол үшін мен бастауыштағы сыныптағы мұғалім мықты болу керек, орыс тілі пәні мұғалімі. Екінші орта буындағы мұғалім мықты болу керек, ол да еңбек ету керек. Онан кейін барып мына жоғары буынға бізге шыққан кезде, біз бұларды да жоғалтып алмай, әрі қарай сол тілін дамытып, жаңағы қалыптастыруға тырысамыз. Үнін кейін барып, мен айтқым келеді, мынау оқулықтар, қазіргі буын оқулықтары сол балалардың еркін ойын жеткізуге арналған тапсырмалар өте көп. Онан кейін барып оқылатын шығармалар мұны орыс әдебиеті, орыс тілі дегенмен, бұл жерде Мұхтар Шахановтың бірнеше өлеңін 9-шы сыныптың өзінде 4 дана антына осы өркениеттің адасуы орыс тілінде оқылады. Айтматовтың бірнеше шығармасы Мұхтар Ауезовтан беріліп жатады. Сол шығармалар қазақ шығармаларын орыс тілінде оқиды. Ол әрине мынау үлкен Отырар дастанын оқимыз біз. Керемет деген шығарма мына. Ал енді соның барлығы мына балалардың рухы, ол қазақ тілінде қазақ шығармалары орыс тілінде оқылған кезде рухы көтеріледі. Қалай айтқанда да, сондықтан өздеріне қызық, өздеріне ұнайды. Ол себебі орыс тілінде айтады ғой, это родное, близкое по духу. Соны бұлар жеткізуге тырысады. Әрине, тілінде қате болады, оны біз түзетеміз, оған біз жұмысымыз соған бағыттаймыз. Өз ойын еркін жеткізу. 34 жыл өтіліміз бар дедіңіз, қанша оқушы шығардыңыз мысалы, есіңізде ме? Орташа есеппен. Сыныптарыңыз болған шығар өзіңіздің? Санап көрмеппін. Енді 34 жылда мен енді шынымен статистика жоқтау адамбыз, біз филологпыз, сондықтан санап көрмеппін. Сыныптарымда болды әрине. Алғаш еңбек жолымды мен ауыл мектебінде бастағам. Ол кезде 10 жыл бойы ауылда, Өзбекстанның шекарасында бір, сол жерде бір орта мектепте бастағам. Содан келе жатқан ыстық сезім оқушыларым бар ол жақта. Әлі күнге дейін достасамыз балаларымызбен, әлі күнге дейін жаңағы хабарласады, күнде болмаса да, мереке болсын, тойларына барам. Қазіргі алғаш оқушыларым балаларын үйлендіріп жатыр, соларын тойына барам, немерелерін алып келіп жатады. Міне, сол осы мектепте өзі немерелерім бар, өзімнің жаңағы оқушыларым шығатын. Сондықтан мен оқушыларым өте көп, сыныптарымда біраз болды. Сондықтан ол енді статистикада шынымен жоқ екенмін. А оқушыларыңыздың балаларын оқыған болды ма сізде? Оқушыларымыздың балалары, иә. Оқушыларымыздың өзім оқытқан оқушыларымыз балаларын осы мектепке алып келіп жатады, ондай да жағдайлар болып жатыр. Әлі маған жеткен жоқ, олар сәлемді кішкентайлау. Орта буында мен өзімді іздеп келіп, мына апай сіздің қасыңызда болсын деп алып келдім деп, анау 82-ші жылғы оқушыларымды алып келіп, осы жерде қазір орта буында балалар немерелерім оқып жүр. 34 жыл дедіңіз, егер мысалға салыстыратын болсақ, қазіргі заманда смартфон, телефондар көп пайда болған, ақпараттық кеңістік өте үлкен балаларға. То есть они много знают, много уже читают в интернете. Қаншалықты сол смартфондардың пайда болуымен пайда істейді, минустарда бар ма қазіргі таңда? Өзге мысалға кеңес одағында мүмкін Қазақстанның алғашқы жылдарындағы оқушылармен салыстыратын болсақ. Енді ол кездегі алғаш кезеңдермен салыстырсақ, ол кезде де балалар кәдімгі кітап оқитын. Шайғана кітап оқитын, плакатта сурет салатын біз. Бірақ қазірде міне ол заманға қарай, ол заманның ағымы ғой. Мынау дұрыс, мынау дұрыс емес деп айта алмаймыз. Бұл келіп жатқан дүние, оны біз қабылдауымыз керек, оны біз дұрыс пайдалануымыз керек. Ол кездің өзінің қызықты сәттері болды. Ол кездің өзінде жаңағы сол суретті плакатқа салып, е болмаса дауысымызды, оқушылардың дауысын магнитофонға жазып алып, қойылымдарды жай ғана неде микрофондағы дауыстармен тыңдатып апарған байқауларымызға сөйтіп жатсақ, қазір міне бәрі дайын тұр. Роликті де өзіміз түсіре аламыз осы сабақтардан барлығы. Бәрі ретімен келіп жатқан нәрсе, соны қабылдап жатырмыз. Мына жерде дұрыс болды, мына жақта қазір дұрыс емес деп айта алмаймыз. Дұрыс қабылдау керек, балаларға да соны жеткіземіз. Дұрыс қабылдаңыздар, керекті информацияны алыңдар, керекті сайтта жүріңдер. Жаңа мұғалімдер көп келеді ғой мектептерге. Жаңа мұғалімдердің алғашқы қателері қандай болады? Қандай бір кеңес бересіз? Жаңа педагогтар мектепке келіп, өзі бала әлі, мысалы, балалармен жұмыс жасау керек. Қанша қателік, қандай қателіктер жасайды сіздің ойыңызша? Енді сондай тәжірибеңіз бар. Қандай бір кеңес бере аладыңыз? Енді мен енді өзім туралы айтайын. Қателіктер мен қиналатын тұстарымыз, мен қиналған тұстарым, бұл
ең бастысы мынау балалармен қарым-қатынас құру. Мен жас маман келген кезде олар әрине мұғалім деп мені мойындаса деп жатады. Сол өзін мұғалім ретінде. А бұл балалар болса, ол жас маманды әлі де мұғалім ретінде көргісі келмей, не болмаса сынағысы келіп тұрады. Құрдас есебінде көргісі келеді. Иә, құрдас есебінде достасыз келеді. Вот сол кездегі субординацияны жоғалтып алмау керек. Ең бірінші, бүні көйін барып, екінші дүние бізде мұғалімдер педагогика саласында ол жаңағы мынау сабақ біздің негізгі міндетіміз ол пәндік білім беру. Ең бірінші міндетіміз ол пәндік білім беру. Сонымен қатар мына тәрбие, рухани тәрбие беру. Сол кезде міне бізде қателік менің өзім бойымда. Е біз жаңағы қатал мұғалім болып тек пәндік білім бүні көйін е болмаса жаңағы жақсы адами тұрғыдан жақсы өте ұстаз болып, бірақ кейде пәндік біліміміз ақсап қалып жатады. Осыған өте мұқият болу керек. Қай мұғалім басталса, менің алдыма практиканттар да келеді. Өзім жаңағы мына пединститутта сол бітіруші нелермен жұмыс жасаймын кішкене. Оларға да айтатыным сол. Міне, пәндік білім мен адами қасиет, мына балаларға деген мейірімділікті бірдей үйлестіріп жүру керек деп ойлаймын. Сонда ғана жақсы мұғалім шығады. Ол әрине бізде ол кейде болмай қалып жатады. Енді мынау мектептерде өзіміз оқыған жылдар олимпиада деген көп болатын еді орыс тілінде пәнінен. Өзіңіздің шәкірттеріңіз бар ма? Мысалы осы сыныпта бір олимпиадалар болып тұра ма қазіргі таңда? Біздің кезімізде бұрын заналды, ауданды, облыстық деп бөлінетін. Қазір сондай дайындықпен айналысасыз ба? Или айналыспаңыз мүмкін шәкірттеріңіз болған ба? Оған да бір бөлек көңіл бөлу керек ондай нәрсеге де. Осы сыныпта бар ма осындай олимпиадниктер? Енді ол мұғалім болып, ол жаңағы олимпиадаларға қатыстыру ол міндет. Себебі ол баланың жетістігі ол сіздің кәсіби құзыреттілігіңіздің дәлелі. Сондықтан әрине мен қанша жыл жұмыс істесем, сонша жыл олимпиадаға бала алып келіп жатам. Айттым, ауылдан бастадық, ауылда жүріп, сол мектептен республикаға бір бала шығарған. Одан кейін сол балаларымызды жетектеп осы жерге талай байқауға сол ауылдан келіп жүрдік. Кейін қазіргі неде үзген емеспін, қол үзген емеспін. Қалалық, облыстық деңгейде олимпиадалар болып өтіп жатады. Міндетті түрде жылда біздің жаңағы республикалық жалпы пәндер бойынша олимпиадамыз бар. Ең маңызды олимпиада ғылыми жобаларымыз бар. Сол олимпиада мен олимпиадаларға жылда оқушы қатыстырамын. Оның жаңа әрине жетістік болып жатады. Кейде әттең ай болып қаламыз, что-то недоработали деп. Бірақ оқушыларым көп. Енді былтырғы осы оқу бітірген оқу жылының өзінде үш оқушым қалалық деңгейде шықты. Оның екеуі облыстық деңгейге өтті. Кейін бір оқушым республикаға өтіп, республикадан бірінші орын алып келдік. Ауызова Данеля деген қазір 11-ші сыныпта оқитын қызым. Ол біз үшін, ол мен үшін үлкен қуаныш. Сол қызымның сондай талантты, дарынды болып шыққаны ол маған үлкен қуаныш. Ал осы сыныптың өзінде әрине бар. Үш оқушым бар бұл жерде. Өзім 8-ші сыныптан жеткізіп жүрген. Ақыры 5-ші сыныптар. Бұлар қазір 9-ші сынып. Мен 8-ші сыныпта алдым. Үш қызым бар. Өзім жетектеп жүрмін. Жайлап қазір таныстыру керек болса. Мен сендерді 6-ші сынып деп тұрмын ғой. 9-ші сынып. Орнына бара салайық. Қайсысы? Айкерім Келебой, Мерей және Арай Келебой. Мен осы үш қызыма үміт артып отырмын, Құдай қаласа. Қыздармен сұхбаттасып көрейік. Олимпиадниктер. Осы үш қызыма үміт артып отырмын. Келешекте Данеля 11-ші класты бітіріп кетсе, орыс тілі әдебиетін жақсы білетін қыздарсыңдар сендер, иә? Депричастный оборот это. Жарайды, әзіл. Апайларыңыздың сабақтары қаншалықты қызық? Жаңа нәрселер ашасыңдар ма? Кім жауап береді? Өте қызық сабақтары. Сабаққа келген кезде біз андай қуанып келеміз, өйткені осы апайды сыйлаймыз. Көптеген нәрселерді ашамыз сабақта отырып. Үйренеміз. Өзінің жеке нелерді айта береді. Құр сабақ тұрып. Мысалдар келтіріп. Дұрыс, апайларын мақтап жатырмыз. Бірақ негізінен мұғалімдер қатал болу керек пе, әлде дос болу керек пе? Оқушымен қалай ойлайсыңдар? Қаталдық болу керек сияқты, потому что егер қатты дос болып кетсең, оқушы сабақ оқымай кетуі мүмкін. Қызығушылық болмай кетеді сабаққа. Ал қаталдау болса, сабақпен не істесең болады, и бүйтіп кішкене достап та сөйлесуге болады.
Енді орыс тілінің олимпиадаға дайындалып жатсыңдар. Любимые ваши произведения, какие вот писатели у вас есть? Вот у меня, допустим, Антон Павлович Чехов. Сіздерде қандай произведениелер оқыдыңыздар? Классика мүмкін. Пуша. Толстовский, Пушкин, Достоевский. Достоевский, Федор Михайлович Достоевский. Сізде? Сізде де? Достоевский. Толстой. Война и мир? Бастаған, потом қиын. Әлі кішкентай, дұрыс. Рахмет, қыздар. Сіздерге тек қана сәттілік тілейміз. Мұғаліммен ары қарай жалғастырамыз. Отыра беріңіздер. Негізінен сіздерге бір қазір өтініш, мүмкін бір 2 минут мен балалармен сабақ жүргізсем, бізде бағдарламада өз кәсіп. Негізі, сарашып кетейін, мен өзімде орыс тілі әдебиетінің мұғалімі. Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің шәкіртімін. Бітіргенмін. Жұмыс істеп көрсек, қарсы емессіз бе? Жоқ, қарсы емеспін. Насколько сильно вам помогает русский язык в общении с друзьями, с родителями, в магазинах? Да, пожалуйста. Русский язык – это один из основных языков мира. Русский язык помогает общаться не только с друзьями, но и в других сферах. Например, если я хочу устроиться на работу или же куда-то записаться, если человек не знает казахский язык, я могу с ним общаться на русском языке. Жастарға, мүмкін мұғалімдерге, мүмкін оқушыларға айтар сөзіңіз болса, камераманы өзіңізде бір тілегіңіз болса, мұғалімнің атынан. Мұғалімнің атынан оқушыларыма, ата-аналарыма, енді өзі біраз қазір ойым жүйелеп алайын. Енді тілейтінім ең бастысы мына еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын дейміз. Күнделікті тілегіміз сол таңғы, таңертең тілейтін тілегіміз сол. Үнін күйін барып, әркім отбасында осы отырған оқушы, осы 23-ші мектеп, жалпы әлемде балалар бақытты болсын, осы балаларымыз бақытты болсын. Ақылды болсын, зейінді болсын, талапты болсын. Сонда ғана мына Қазақстанның өркендеуіне, Қазақстанның гүлденуіне, Қазақстанның жақсы бейбіт өмір сүруіне үлкен ықпал етесіңдер деп мен күнделікті ол айтатыным, сабақтағы айтатыным сол, және қазір де айтатыным сол. Амандық, саулық тілеймін барлықтарыңызға, рахмет сіздерге. Мен мұғалім боламыз десеңіздер, мен көмектесуге әрқашан дайынмын өз оқушыларыма. Алимхан, привет. Ну, рассказывай, как прошел твой день, погрузился в школьную атмосферу. Я, әрине, бірінші кезекте ол менің мектеп кездегі жылдарым, парта, тақта, апай-апайда қол көтеру, бірақ дегенмен де мен сабақ жүргіздім балаларға, бір 2 минут балаларға ұнаған секілдім. Ал өзің қазаңа қызықтыны не білдің, не таныдың? Сегодня, да, я тоже провела очень интересный день, тоже погрузилась в эту прекрасную школьную атмосферу. Конечно, учитель – это сложная профессия, и чтобы работать в этой сфере, нужно любить детей, а еще сочетать в себе функции преподавателя, воспитателя, друга и психолога даже. Дұрсы айтасың, бұл кәсіп егеріне ерекше бағыт-бағдар қажет әрнеде. Бұл нағыз кәсіп бағдарламасы болды, сіздермен бірге Елена және мен Әлімхан болдым. Келесі бағдарламада жүздескенше аман сау болыңыздар. Всем пока, увидимся в следующем выпуске.